өзге де жаңалықтар ал қырғызстанда жеті атаға дейін қыз алыспау заңмен бекітілмек бұл талап отбасы кодексінің жаңа жобасына енгізіліп қоғамдық талқылауға шығарылды елдің еңбек әлеуметтік қамсыздандыру және көші қон министрлігі некеге тұра алмайтын азаматтардың санаттарын әзірлеген соған сәйкес жеті атаға дейін туыс жандар асырап алушы мен асырандылар жазасын өтеп жатқан сотталғандар және бір жыныстылар бір бірімен шаңырақ көтер алмайды ал бұл тізімге жатпайтын жастар еш кедергісіз отбасын құра алады бірақ үйленер алдында олар бір біріне өздерінің денсаулық жағдайын хабарлауы тиіс ол үшін арнайы медициналық тексеруден өтеді жауапты ведомства оның қорытындысы құпия болып қалатынын мәлімдеді айта кетейік жет атаға толмау қызалыспау қазақ дәстүрінде де бар алайда елімізде мұндай заңды талап жоқ